Мұқали Мақатай. Үш бақытым. Ең бірінші бақытым — халқым менің. Соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын. Қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым — тілім менің. Тас жүректі тілімнен тілім дедім. Кей кейде дүниеде түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші — Отан деген. Құдай деген кім десем, Отан дер ем. Оты сөнген жалғаннан жабарсың ба? Ойланбай ақ кел дағы отауменен. Түтін түтет, өз үрпі көгере бер. Немерелер көбейсін, шөберелер. Жаныңды ұста, жақсы күрпегейсің, от емес, оқ сұраса менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанда, мені бұндай бақыт жаратар ма? Үш күн нұрын төгеді аспаннан: Атырау, Алтай.